күндігі оқшаулану. Францияда карантиннің әсерімен салдарын білуге көмектесетін тәжірибе өткізілді. Толығырақ BBC телеарнасы хабарлайды. Француз еріктілер тобы 40 күнді жарықсыз, сағатсыз және күн сәулесінсіз өткізді. 25-50 жас аралығындағы 8 ер адам мен 7 әйел Францияның оңтүстік батысындағы Ломбриф үңгірінде тұрды. Олар шатырларда ұйықтап, велосипед генераторының көмегімен өздігінен электр энергиясын өндіруге мәжбүр болды. Және 45 метр тереңдікте орналасқан құдықтың суын ғана пайдаланды. Үңгірдің тұрақты температурасы 12 градус, және ылғалдылығы шамамен 95% деп хабарлайды BBC. Үңгірдегі уақыт әдеттегіден баяурақ өткендей. Бұл біз үшін күтпеген жағдай болды. Уақытты есептеуде де біраз жаңылыстық. Үңгірдегілердің дені қараңғылықта 30 күн өткіздік деп ойлады. Бір ерікті тіпті жер астында 23 күн болдық деп топшылады, дейді тәжірибеге өзі де қатысқан жоба директоры франк-швейцар ғалымы Кристиан Клод. Ұйымдастырушылар бұл эксперимент адамдардың экстремалды жағдайларға бейімделуі туралы көбірек білуге көмектеседі деп үміттенеді. Еріктілердің ағзасына енгізілген сенсорлы капсула олардың физикалық жағдайы, мінез құлқын және әлеуметтік қарым-қатынас, дене температурасы туралы жер бетіне ақпарат жіберді. Қатысушылар үңгірге түспес бұрын ғалымдар олардың ми белсенділігі мен танымдық функциялары туралы мәліметтер алды. Енді ғалымдар жер астында 40 күн өткеннен кейін көрсеткіштер өзгерген өзгермегенін анықтауы керек. Орман өрттерін болжау жолдары мен дер уақытында ауыздықтау амалдары. Бұған испандық климатологтар жасаған жаңа болжам жүйесі көмектесе алады. Ол туралы толығырақ Euronews репортажынан көре аласыз. Каталондық өрт сөндірісі бойынша сарапшы Марк Кастейно қазір ауыздықталған өрттердің қайта бас көтеруі жиілегенін айтады. Өрт жер бетінде сөндірілгенімен кей жағдайда топырақтың төменгі қабаттарында тамырда бықсуын жалғастырады. Ол араға аз уақыт салып қайтадан тануы мүмкін. Соңғы 3 аптада дәл осы жердегі 11 өрт қайта күш алғандар санатынан, дейді маман. Мұндай өзгерістер негізі жылынуымен байланысты. Қыс айтарлықтай суық емес. Оған қоса жауын-шашынсыз құрғақшылық кезеңі ұзарады. Тағы бір фактор – орманды тиімсіз басқару. Өрт сөндіру ісі бойынша сарапшы Марк Кастейнудың мақсаты – өрттің алдын алу. Сондықтан ол қазір климаттың өзгеру қаупі жөніндегі сарапшы Лайя Ромеромен бірге өртті болжаудың жаңа жүйесін жасауда. Лайяның Барселонадағы компаниясы орман өрттерін болжаудың жаңа жүйесіне көптеген деректерді қосу үшін жасанды интеллект көмегіне жүгінеді. Бұл өсімдік жамылғысы, рельеф, жауын шашын температура, ұзақ мерзімді климаттық модельдеу, ең бастысы топырақтың ылғал карталары туралы мәліметтер. Дәл осы ылғалдылық деңгейі өрттің 1-2 немесе 3 айда пайда болу ықтималдығын болжау үшін тамаша көрсеткіш деп атап өтті ол. Интерьерді безендіруге арналған сурет пе, әлде қайталанбас өнер туындысы ма? Deutsche Welle неміс кәсіпкерінің ерекше стартапы туралы әңгімелейді. Ол әлі ешкімге таныла қоймаған авторлардың суреттерін сатуға көмектесетін онлайн платформа ашты. Бүгінгі күнде бұл суреттер тек интерьерге реңк беретін жай безендіру элементі ретінде саудаланады. Даңққа жету жолы өте қиын және ұзақ болуы мүмкін. Ал кейбір суретшілер көз жұмғаннан кейін ғана танымал болады. Көзі тірісін галереялар мен мұражайларда өз туындыларын қою бақыты суретшілер мен мүсіншілердің бәріне бірдей бұйырмаған. Бірақ араға жылдар салып, олардың қылқаламынан туған суреттер үшін коллекционерлер миллиондаған доллар төлеуге дайын, деп жазады Deutsche Welle. Райхтың интернеттегі галереясы 1,5 жыл бұрын пайда болды. Идеясы қарапайым. Өнер мектептерінің оқушылары өз туындыларын осы платформада орналастырады. Бүгінде жобаға Германия, Швейцария, Австрия және Нидерландыдан 183 студент қатысуда. Эрих Райх басқа елдердің студенттері де туындыларын платформаға шығара алады, дейді. Авторға қойылатын жалғыз шарт – мамандандырылған мектептердің бірінің студенттік билетінің болуы. Қазір интернет галереяда 1630 жұмыс ұсынылған картиналар, мүсіндер, фотосуреттер, инсталляциялар. Баға 50 еуродан 4000 еуроға дейінгі аралықта. Бүгінгі күнге дейін сатылған ең қымбат картинаның құны 2500 еуро болды, дейді стартап иесі.